Биылдан бастап елімізде жаңартылған салық кодексі күшіне енді. Құжаттағы өзгерістер мен толықтырулар салық төлеушілерді қорғауға, экономиканың маңызды салаларын ынталандыруға бағытталған. Сондай-ақ әкімшілік қызметті жеңілдету тетіктері де қарастырылған. Жаңа жылдан бастап патентпен жұмыс істейтін кәсіпкерлер үшін салық ставкасы 2%-дан 1%-ға төмендетілді. 2% ставкамен тек қолма-қол ақшамен сауда жасайтындар 2020 жылға дейін салық төлейді. Сондай-ақ әлеуметтік салықтың ставкасы 11-ден 9,15%-ға қысқарса, ал шаруа қожалықтар әлеуметтік салықтан тіптен босатылды. Төмендетіліп отырған себебі, біріншіден ауыл шаруашылық құрылымдарына салық ауыртпалықтарын жеңілдету, екіншіден міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінің енгізілуімен байланысты. Бизнеске салмақ түспесін деп, сол әлеуметтік салықтың ставкасы азайып атыр. Шаруа қожалықтары, егер қосылған құн салығының төлеушісі болса, мына барлық жеңілдіктерінен айырылатын еді. Биылдан бастап бұл шектеудің бәрі алынып тасталды. Олар қосылған шаруа қожалықтары қосылған құн салығының төлеушісі де бола алады. Сонымен қатар өзінің барлық жеңілдіктерін сақтап қалады. Салық кодексінде бірқатар баптардың бір-біріне қайшы келетін тұстары болады. Бұл кейде түсініспеушілік тудырып жатады. Мәселені шешу үшін тараптар консультативті кеңеске жүгініп, сараптама жүргізіп, әуре сарсанға түсетін еді. Енді ондай кемшіліктерге жол берілмейді. Салық төлеушілердің пайдасына шешілетін болады кейбір түсініксіз жайттар болса. Сонымен қатар, егер салық органдарының түсіндіруімен салық төлеуші әрекет етіп, ол түсіндіру егер дұрыс болмаған жағдайда, ол салық төлеуші айыппұлдарымен және өсімпұлдарымен төлеуден босатылатын болады. Бұл дегеніміз салық төлеушілердің құқығын қорғауға, солардың мүддесін көтеруге бағытталған. Айналым ауқымды, алайда тапқан табысы төмен салық төлеушілер үшін жаңа салық режимі енгізілді. Тіркелген шегерімдер режимі деп аталған жүйе бойынша шекті табыс көлемі 346,7 миллион теңгені құрайды және 50 адамға дейін жұмысшы ұстауға болады. Бұл режимді қолданған кәсіпкерлер 10%, заңды тұлғалар 20% табыс салығын төлейді. Өз кезегінде кодекске енген өзгерістер туралы тиісті мекемеден толық ақпарат алуға мүмкіндік жасалған. Рауан Дели, Айбек Сағынғалиев, Нұрлан Идир, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.